Ağlap jatkan jürekte ən oyatar, ənnin tätte oralğan mən oyatar degen eken Abay. Arma ardaqta ayın Jetsu arnasında ulttık önerdi dərkdeytin Qazaq Üni jobası. Bugünkü xabarımızdın qonağı küyşi, sazger, Osmanjan Botabay ağamız. Hoş geldiniz ağa. Sәлеметсіздер. Түрлетіңіз. Osmanjan ağa, енді бұл сіздің студиямызға алғаш рет келуіңіз емес. Енді бүгінгі хабарымызды Қожеке Назарұлына арнасақ, сол кісінің күйлеріне тоқталсақ. Әмин. Енді жалпы мынау Қожекені тек қана күйші ретінде ғана емес, жалпы батыр ретінде таниды халық көбінесе. Өйткені отарлау кезінде 19-шы ғасырдың аяғында әділетсіздікке қарсы шыққандардың қатарынан болды. Енді сіз көбірек білетін шығарсыз бізге қарағанда ол кісінің тарихын. Е, Қожеке Назарұлы қас батырдың біреуі болған екен. Жастайында өзінің ақыл зеректігінен елі халқы ол кісіні bir bolus eldin bolusu bolgan eken. İyi, söytip el ağası bolup jürgende mına başqalar otarlap maza bermegen degen soğan qarşı turgan qoy bu kisi. Qarşı turgan. Mergenbay batır, Sauruk batır, Kojeke batır. Biraq bularga tötep beremegenden keyin bular endi mına Qıtayğa ilege ötip, sol jerge taban tirep, iyige jaqsılar menen tanısıp, jaqsı degen jaqsı qoy mıñ degen menen. Özü küyüşü, 8 kırlı, 1 sırlı azamat. Ağayın şöğü, şöğü kalmay bırak. Kıtay'a barı bosu dege tavan türegen deydi. Sonunda ama kayta-kayta otarlayın deyip tesip koymağandar degeniniz bülümse patşa hükümeti men kalmaqtar. O kalmaqtar patşa hükümeti. Eki jaqtan kıspaqtağın. Eki jaqtan kıspaqtağın. Bül endi 24-cü yılı, 1924-cü yılı bu kısı Narınqol'dan осы леге ауған екен де, леге ауып барып, сол жерде сауық сайраның құрып елмен танысқаннан кейін жақсыны бір көргенде таниды ғой ел деген енді. Сонан би болып сол жердің де игі жақсылары бұл кісіні қонаққа тартып, қонақ шақырып, өзі композитор, өзі батыр сөйтіп жүреді екен. Бірақ та кейін 27 жылға келгенде біздің осы елдің үлкен бір азаматы бай Бәйеке деген кісі қонаққа шақырады екен, қонаққа шақырып қайтып келе жатса, керуенді тонап кетіпті бір. Ағайын үшеуі келе жатса, керуенді тоналған керуеннің үстінен кеп қалады ғой. Оны тонаған адам ізін суытып үлгерген, Шыңғысай өкіметі соның көмегімен кісіні түрмеге жауып, ал сұрақтың артынан тартады ғой. Сен тонадың мынаны. Сенен басқа адамның қолынан келмейді. Сенде қару да бар, өзің батырсың. Мойындамайды ғой. Содан 28-ші жылы бұл адам өлтірген осындай тонаушы деп неменесін толтырып, оны өлім үкіметі деген. Сосын Қытай елі ғой сонда. Қытай елі Шыңғысай үкіметі. Сонан түрмеден елде қауқары жоқ бас салып тартып алуға. Амалсыз онын барып осы күзде, күздің айында өлім үкіметілді дегеннен кейін Бәйеке болыс Қасым Зәңгі Даруая қалақшы деген кісілер, игі өңкі игі жақсылар тарту тарарғын алып, Құлжаға келіп, Қытайдың өкіметінен әрең бір түнге сұрап алыпты. Лекін осы қашып кететін болса бізді, біз келіп кепіл боламыз. Қанша та қыруар дүние берген. Сонда Чериге менен ағайын үшеуін трешкарбаға салып беріп, ертең осы уақытта кеп қоясың деп. Өлім жазасына кісілердің алдында бір күнге сұрап алып кеткен. Бір күн сұрап алып, бір күн қонақ қылайық біз деп. Деп сонда Черіктер, Черіктердің салдат әскерлері. Алты әскер қосып беріп, соныменен бой жасын деген ғой. Ие бой жазып, сол бір түнде сонда әлгі жаңағы сұрап алып кетеді. Қонақ қайтып, ертесі уағында қайтып әкеп берген дейді. Сонан өлімге марқұм болып кете берген деседі. Енді жалпы мынау зерттеушілер айтады, бұл кісінің артында 100-ден астам күйі қалды деп. Бірақ нақты қанша екенін айта алмаймыз деп. Бірақ нотаға түскен небәрі 30 күйі бар екен. Аха, 30 күйі бар. Енді бізге осы күйлерінің бірін орындап берсеңіз қазір. Мақұл, енді мына Шалқайма деп орындап жатыр. Шалқыма деп те орындайды екен. Бұл жөнінде кішкене талас тартыс бар енді. Шалқыма деген бағанағындай әлгі шенеуліктерге қарсы деп айтады. Әділетсіздікке қарсы, шенеулікке қарсы деген сөз екен. Енді Шалқайма деген өзі жаны үшін, сол енді Шалқайып отырмаса отыра алмайды.
tas kömürdün çoğun koyup sırağımda mına jotasın kol koydurup barmağızın bastırıp üçün esinen tandırıp ölüm hükümeti üçün barmağın bastırıp üreken. Жақсы, онда алдымен күйіңізді тыңдап алайық, одан кейін барып әңгімемізді жалғастырамыз. Мақым, мына шалқайма. Кеңінен тоқталсақ. Жаңа өзіңіз жоғарыда айтып өттіңіз ғой, екі түрлі нұсқасы бар деп. Біреулер шалқыма дейді, біреулер шалқайма дейді. Шалқыманы бұл кісінің қоғамның озбырлығына деген көнбіс тоқмейіл жігерсіздігін, жалпы қазақтың сол би болыстардың алдында жаңа дәрменсіздігін күйге қосқан деген нұсқа бар. Екіншісі жаңа сіз шоқ басумен байланыстырдыңыз шалқайманы. Енді мына күйді сол ұстаздарымыз сол жаңа сұраққа тартқанда осы жотасына тас көмірдің шоғын қойғанда мойындамай қойған ғой бұл. Мойындамай сол қолды қойғызу үшін шоқ басып соны қинағандағы неменес күйіп кеткен дейді, бұл көтеріліп отыра алмайды дейді. Әлгі би болыстың үйіне барғанда да сол көтеріліп отыра алмай, енді батырлығынан сол шыдап сол отырған. Жаңа бір күнге сұрап алып кетті дедіңіз ғой сол кезде. Сонда сол шалқыма шалқайма деп былай шалқайып отырып орындаған күйі деп содан шыққан. Сіз білуімше 14 күйін нотаға түсіріп біздің қорға өткізген адамсыз, иә? Алтын қорға. Сол туралы айтсаңыз, жалпы бұл күйді қайдан таптыңыз, қалай таптыңыз? Енді мына бұрын ел айтады екен, өнерің өлмесін, өнерің өрге жүрсін, елің аман болсын деп. Осы елдің, қазақтың композитор азаматтары өнерді бағалай білген солардың арқасы деп білемін мен. Асқан күйші емеспін, бірақ көне күйлерді алып жүргенім бар. Иә, белгілі күйші кім деген жігіт бар, мына бұрын Қытайдың композитор болған Кәсімбай Құсайын деген кісі, Қасен Жәмиланың кинауын сомдаған, сол кісінің немересі Аршын Кәсімбай деген домбырашы бауырым бар.
bağırımız azır Almatı'da tırat, Kazak'tın mın güyünün ülesi koskan azamattı. Belgeli küyüşü devletkör küyüşü. Ekinci, özümüzdün Arda Uy Mevlet degen Altın Korda state, so, belgeli doğumrası osu küylerde tükül izlenip, tükbür-tükbürdegi Kazaklar izlenip, kompozitordun bärin, kalıkpağın küylerde, osu jana Kojekenin küylerinde nasikattağın, so Arda Bey. Ürümcüge ana, Ürümcü Şinjan neminesine bergende osu kisi. Osu kisi köptep jinap, bul jürgeli 10 neşe jıl boldı. Osun tükbür-tükbürden izlenip. Sonadan sol Arda Bey'ge jañagı arşın kulakka ıskap tosunday bir küyşi ağamız var. Burla besinde. Eteylip at basın bir bıltır osu sentevr ayında 2019'da bizdiñ awılğa kelip mına Altın Korğa osu küylerdi Kojekenni. Bir jıl bolğan. Söylep oturup bir jıl boldı. Söylep oturup tarihin küylerdi turaqtastırıp aldı. Kojekenni sol jerde мен бир бөлөк айтсам, жана бир бөлөк композитор көп кой. Ар түрлү. Бирок эмне аны нактылуу факт сөйлөйт нерсе 28-жылы атылды. 24-жылы элге ауып барды Кытайга. Сол аралыктагы мына жактагы элди канчалык бастаган, канчалык эл үчүн жумуш жасаган Кытайга барганда дагы сөз жүрдү да эл үчүн жумуш жасаган азаматтар экен. Агайын ишеби биринен бири калмай. Сөрөнгөн болсо күйлөрүн насихаттап жатканыбыз болсо мен ала келдим. Bağanağı atkan degen kişilerden öz ağızından öz kol menen men esitip sodan alğamın. Arda Bey'ge Astana'ga osu küydü solayda ötküzdük. Endi sol 14 küydün tağı bireun bizge orındap berseniz. Endi menen bir uyqasım dep enesi tartıp deydi. Jaña gelge konaqta oturganda. Kojekenin enesi. Kojekenin enesi. Күйдің тарихына тоқталсақ, жаңа інісі менен бір күй қалсын деп. Ие. Інілер де сол сүйреліп қалған енді сол қинаудан көп деп азап тартып кеткен жас жігіттер. Күйші оларда батыр, қас батыр дейді. Сұрдан ағасына сыбырлайды екен дейді. Бір ұрымыз құтылып кетсек деп. Қожеке алайып бір қарап, ей, ақыр бір өлім бар. Мыналардың бәрін қырып кетеміз ғой біз. Болды, қайда қалмаған жан. Ел үшін өлгеннің арманы жоқ. Демек ініңіз қашып кетейік деп ойлаған ғой. Қашып кетейік деген ғой. Дейдіген ғой сонда болды ондай болса көкі сізге
sizge razımın sizdin kasınızda ölsün barmanım yok. Bırak o sert koyar bir yerge bizdi. Ağayım şeyimizdi. Menin bir uyğasın deyip tartadı. Demek şeyi bir vaxtta atılıp kettin? Bir vaxtta atılgan. Bir gündü. Енді 1984 жылы Үрімжі қаласында Шыңжаң баспасынан осы Қожеке Назарұлының Күй толқыны деген кітап жарық көрген екен. Кітап жарық көрген. Ол кітапты көргенсіз бе өзіңіз? Көрдім, көрдім. Көріп осы Шалқайма деген, жаңа Шалқайма деген күйді оркестрге түсірді. Арлауи Мәулет көбін жинады. Және бір күйшілер жинап 62 қоңырда сол алдымен Қожекені не алды. Біреуінікі былай, біреуінікі былай, ақыры әзір тұрып жатыр енді осы арда бейдіке дұрыс бақ болар ма екен енді ол жөнінде алып қашпа сөздер көп. Әртүрлі нұсқалар бар дейсіз ғой иә. Енді жалпы осы кітапта Қожеке Назарұлының шығармаларын, шығармашылығын екі түрлі тақырыпқа бөледі. Біріншісі ол өзінің өмірінен алынған жаңа оқиғаларға негізделген күйлер, екіншісі ол үйсін заманынан бері сыр шертетін Қамбар ханнан бастап қазақтың басынан өткен қилы кезеңдерді суреттейтін тақырыптар дейді. Енді солардың бірі меніңше ел тілегі деген күйі. Ел тілегі деген күйді сол орындаған болар. Тілегі деп тартады. Ол басқаша деп те айтып жүрді оны. Бірақ сіздің менің атқаннан Бағдаулеттен алғаным осы ғана нұсқа, қысқаша ғана қайырады бұл. Екінші нұсқасы да бар ғой, демек халық арасына тарап жүрген, иә? Оның ерекшелігі қандай? Оның елді бағанағындай ел тілегі деген көрдіңіз бе? Бұл біліп тұрған ғой бұрын. Осындай болатын. Ана түрмеде көрген қорлығы сан мәрте барған екен ғой жаңа би болыстар. Берші бір аз күнді әңгімелесейік. Болмаса шығаршы біз құнын төлейік. Бағанағы әлгі сәудегердің дүниесі, тон алған дүниені біз төлеп берейік. Жіберші мен азаматты. Жоқ болмайды бұл қанды қол адам өлтірген. Қыры бар дүние жоғалған.
Сонда енді мына ішкі жақта шпиандар сол ұстатып отыр ғой, таң жарық. Атамызды да тастырмаға қаматып сондай болған. Бұл Алаш партияның мүшелері бұлар. Ел үшін істеген азамат. Соны біледі де аналар. Мен ойлаймын соны білемін екен деп. Соны бермейді екен ғой. Болмаса енді асты тасты жібітеді дейді, сондай қыруар дүние апарып проектісі де бермеген. Сонда сол келіп жатқан елді көріп, естіп, соның ел тілеуі деп ойнаған күй болу керек. Мен өзім ойым солай енді. Бұл енді Шинжаңда да беріп жатыр мына. Ана ардабилер де орындайды, жаңа кімдер аршындар да орындайды. Жақсы орындайды. Енді Қожеке Назарұлының басты арманы ол қазаққа теңдік алып беру, қазақтың әлеуметтік жағдайын жақсарту, тәуелсіз азат ел ету болғанын осы әр күйінен, әр бір әрекетінен байқап отырмыз. Енді сол күй өнерін сол артынан тастап кеткен өшпес мұрасы арқылы болашақ ұрпаққа көп нәрсе айтқысы келген сияқты ол кісінің. Қожеке Назарулла атақты күйші әрі батыр. Бүгінде атағы Қытай және түрік елдеріне кеңінен жайылған ұлы күйші. 19-шы ғасырдың екінші жартысынан Жетісуға тізе батыра бастаған Ресейдің отаршыл саясатына бас имеген Қожеке 1862 жылы 400-дей үйді бастап, үдере көшкен беті Текес өзенінің бойына келеді. Қожеке бастаған рулы елдің көшіп келуіне Қытай өкіметі де бейтарап қарамаған. Алғашқыда Қожекеге шен-шекпен беріп, өздерінің арам пиғылдарын жүзеге асыруға қолданбақ болады. Қожеке сияқты бір туар тұлға халқының қамышын қиянат іске бармайды. Ақыры тәкәппар күйшіні айтқанына көндіре алмаған Қытай өкіметі оны азаптап өлтіреді. Қожеке өзі куә болған, өзін толғандырған өмір құбылыстарының баршасын күй тілінде баяндап отырған. Бұл күнге дейін Қожекеңнің жүзге тарта күйлері жеткен. Оның күйлері күні бүгінге дейін Жетісу, Алтай, Ертіс, Тарбағатай, Бұратала, Іле өңірлерінде орындалады. Естеріңізге сала кетейік, бүгінгі хабарымыздың қонағы күйші, сазгер Оспанжан Ботабай ағамыз. Құрметті көрермен, шаңырақтарыңыздан қазақтың ән мен күйі үзілмесін.